Bugün 7-ci Nauruz, biz Vestoil жұмысшылары 88 günden beri ерулде тұрмыз. 3 күн бұрын Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев Қасым Жомарт Тоқаевпен кездесті. Тоқаев пен Ноғаевтың кездесуінен кейін Маңғыстауда оң өзгеріс болады деп ойладық. Бірақ бәрі жаман жаққа өзгерді. Кеше Жаңаөзенде арнайы биліктен жұмыс сұраған жұмыссыздарды аяусыз ұстап, қамап, соттады. Қазір жұмыссыздарды қорқытып жатыр. Билік оларды наразылық акциясын тоқтатсын деп қудалап жатыр. Осыған орай, Жаңаөзендік жұмыссыздардың қамауға алынуын және сотталуын заңсыз және әділетсіз деп санайтынымызды мәлімдейміз. Жаңаөзендік ағайындарды қолдаймыз. Біз Жаңаөзендік жұмыссыздардың талаптарын әділ деп санап, халықты қудалауды тоқтатсын деп талап етеміз. Кеше әлеуметтік желілерде бізге қарсы қоқан лоқы жазылған видеолар пайда болды. Өздерін Вестойл қызметкерлері деп атайтын адамдар бізге әртүрлі қысымдар жасайтынын айтты. Біз бұл қауіптерді осылай түсіндік. Олар Маңғыстау облысы мен Қазмұнайгаз басшылығының мәлімдемесін қайталай келе, біздің ереуілімізді заңсыз, талаптарымызды қисынсыз деп атады. Бұл қоқан лоқылардың артында билік және Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев тұрғанын мәлімдейміз. 88 күнде қаншама қоқан лоқылар мен арандау тұрушылықтарды көрдік. Бұл жолы бізге физикалық зиян, тіпті өлім қауіп төніп тұр. Біз қоқан лоқыларға, арандатуларға және қудалауға қарамастан, талаптарымыз толық қанағаттандырылмайынша ереуілімізді тоқтатпайтынымызды мәлімдейміз. Біз қазір өз құқығымыз үшін ғана емес, бүкіл қазақ халқының құқығы үшін күресіп жатырмыз.